Мен 3 ағайындымын. Үшеуміз де қызбыз. Менің есімім Алма, сіңілім Жанна, одан кейін Жайна. Әкем қыз туа берді, ұл тумады деп анама ренжіп, кейде ішіп келсе, басқаларының бәрінде ізбасар бар, менің тұяғым жоқ деп ұрып тастайтын. Ортасында шырылдап мен жүргенім. Жайнаны босанарда аяқ жағымен келіп, анам өзі туам деп қиналып, ақыры отамен босандырып алды. Содан кейін анам осы 3 қызым болғанына шүкір, денсаулығым керек деп трубасын байлатып тастапты. Әкем байғұс ішпесе, одан өткен жуас адам жоқ. Я, жора жолдастармен де араласпайды, не бір жарқырап жүрмейді. Басын иығына бұғып алып жүргені, сол жүргені. Анам ес білгелі сүйреп шаршады. Жұмыс істемеймін деген адамды сүйресең де тұрмайды екен ғой. Анам анда барып, мұнда барып жұмыс тауып қояды. Әкем 2 күн барып, алдын ала аванс алып, ішіп темекісін алып қайтадан бармай қоядын. Оның айлығы ештеңеге жетпейді деп шалжиып жатады да қояды. Я бір жарқырап киінбейді де. Анам бір өзі сатушы боп жұмыс істеп, қайсымызды киіндіреді? Я тамағымызға жеткізерін білмей, я кредит төлерін білмей дал болып жүретін. Ерте есейіп, сабақтан кейін анамның қасында көмекші болып жүрдім. Анам шаршамаса екен, демалса екен деп қатты жаным ашитын. Сабағымды да жақсы оқыдым. Себебі мені ақылы түрде оқуға түсірем деп отырған арқа сүйер ешкімім жоқ. Сол үшін қайтсем де өз біліміммен түсуім керек деп серт еттім. 9 сыныптан соң медколледжге грантқа оқуға түстім. Түске дейін сабақта болсам, түстен кейін ресторанда тойға даяшы боп шығып табыс таптым. Колледж беретін стипендия тағы бар. Ақшамды жинап, анама да беремін. 2 сіңлімді де қатарынан қалмай киіндірдім. Әкем бір айда 2 күн жұмысқа барып, қалған күндері үйде теледидар көріп, тапқан таянғанымызды ішіп жеп жатты. Ішіп кетсе, анам әкемді ертіп, емші жағалап дем салдырып келеді. Оның да өтірік па, қайдам, түк әсерін көрмеппін. Мен шешеме ұқсап, етім тірі пысық едім. Бергеннің қолынан, бермегеннің жолынан деп бірін бірге қосып, жоқтан бар жасап үйрендім. Мен 2 курсты бітіріп, 9 бітірген сіңілім Жанканы педколледжге ақылы түрде оқуға түсірдім. 11 бітірсе, ұбыты тапсыра алмай қалар деп оқу ақысын өз мойныма алдым. Жанка маған ұқсамаған, әлжуаз, қараторының сүйкімдісі, күлімсіреп жүретін, әкем сияқты үндемес жуастың жуасы болды. Кішкентайынан соның сөзін сөйлеп, басқалардан жеген таяғының есесін өзім беріп, есесін жібермеуді үйретсем де үйренбей қойды. Құрғанда бастауыш мұғалімі болып, балаларды тыңдатуға шамасы жетер деп ойладым. 3 курсымда орталық ауруханаға практикадан өтіп жүргенімде, сонда жұмыс істейтін Санат деген хирург дәрігер мені ұнатып ізімнен қалмай қойды. Мен ол кезде 19-да, ол 32-де еді. Оны үлкен деп менсінбедім. Үлкен болса да ақыл тоқтатқан, байыпты, байсалды, бойдақ Санат күнде жылы ықыласын білдіріп, мен практикам бітіп, ол жаққа бармай қалдым. Ойымда жігіт емес, тек оқу, отбасы мен ақша тұратын. Сондықтан мән бермей бетін қайырып тастап жүрдім. Оқуда жүрген кезімде Санат көлігімен келіп, қанша студенттің көзінше маған үлкен құшақ гүлін сыйлап іздеп келді. Расымен көңілі бар екенін аңғарып, мен де келісім беріп, қыз жігіт болып 2 жыл жүрдік. Диплом алғасын ол маған құда түсіп, салт жоралғының бәрін жасап, тойымыз дүркіреп өтті. Анам құтты жерге қонды деп біресе мәз болады, біресе қимай жылап талады. Оқу бітіре сала, кететінімді білетін мен, Санат маған сөз салған кезден бастап, ақшамды жинап, дүниелерді шетінен жинай бердім. Кеткенімде анам расымен дүние алам деп қиналмады, соған мәз болдым. Тойымыздан кейін мен Санат өз ауруханасына мейірбике етіп орналастырды. Бақуатты жерге барғасын енем мені онша менсінбеді. Әкемнің жұмыссыздығын біле тұра, неге жұмыс жасамайды, ауру емес па деп жаныма бататын сұрақтар қоятын.
Еркектің 40 жаста есі кірмесе қасірет деген шешең байғұс қасіретті болып отырған шығар деп кемсітетін. Мен сол кезде әттең не деп ақтарымды білмей тілімді тістеп атарға оғым болмай қалатын. Бастысы күйеуіммен арамыз керемет деп анау-мынауды құлаққа да көзге де ілмейтін болдым. Үйленгеніме 2 ай өткенде сіңілім Жанканы жақын маңдағы ауылға алып қашты. Ол әлі 3-ші курста оқитын еді. Ізінен қуып өзім бардым. Барсам, өз еркімен келдім. Ұнатамын, қалам дейді. Күйеу балаға қарасам, біздің тойда жалдаған той орталығының жігіт екен. Камера түсіретін жігіт жігер екен. О, жайшылық па? Не болды десем? Сіздің тойда Жанканы бір көргеннен ұнаттым дейді. Ұнатсаң күтпейсің ба? Оқуы бар, деп едім. Күтетін уақыт жоқ, үйленуім керек. Басқа біреу алып кетсеші? Оқуын өзім оқытам, уайымдамаңыз деді. Жүзі жылы жігіт еді, сіңілім қалам дегесін сендім. Сіңіліме, үнің шықпай, сүмелек болма, басынып алмасын, деп кеттім. Я, деп, әдеттегідей мәз боп, екі езуі екі құлағына жетіп отыр апамның. Үйлену тойын үйде жасаймыз деген хабар келді. Шешем, мейлі, бақытты болсын деп көніп отыр. Құдағиға звондадым да. 21 ғасырда екі аттасаң тойхана көп заманда не болды сіздерге үйде жасаймыз деп? Қай ғасырда қалдыңыздар? Жағдайларыңыз жетпей ме әлде? Ресторанда дұрыстап өткізетін болыңыздар, дедім. Жағдай жоқ болса түсінерем, ал мен бұны басынғаны деп білдім. 1 аптадан соң қаладағы ресторанда дүркіреп сіңілімнің той өтті. Сіңілімнің қуанышты жүзін көріп, менің де жүрегім орнына түсті. Күйеу балам жігер қаладағы ең сұранысқа ие той орталығында қызмет ететін. Өзімен бірге әнші-биші қыздар, тамадасы бәрі бар болатын. Сондықтан жағдайлары жақсы екені маған мәлім. Осылай уақыт зырғи берді. Сіңілім сабағына барып жүрмін деді. Жағдайым жақсы деді. Мақұл деп мен өзім жүкті болғасын, өзіммен әуре боп кеттім. Әке-шешеме туған күн мейрамдарда барып, оларды да шақырып тұрдық. Жанка ондай отырыстарға келмейтін. Үйден шыға алмаймын, қол тимейді дейді. Мен ұрсам, не боп қалды сонша, тас шауып жатсың ба деп. Ауырып қалдым, қонақтар кеп жатыр деген сылтауы бітпейтін. Ол да аяғы ауырлағанын жеткізді бір күні. Өзіңді күт деп бар ақылымды айтып жатырмын. Я дейді күліп. Мен босанып, ұлды болдым. Үйдегілердің қуанышында шек жоқ. Енемнің де ашу басылған, немересі Арманды қолынан тастамайды. Маған балам, балам деп елпілдейді де жүреді. Мен де өзіме жүрегін ашқан адамға кері бұрылатын ақымақ емеспін ғой. Мамалап ас үстіне түсем. Шілдехана жасап, барлық досты шақырдық. Тағы да Жанка жоқ. Күйеу балаға звондан. Сіңілім қайда? Түрмеде ма? Неге келмейді дедім. Ол тастап жерді. Ет үстінде енесімен Жанка келді. Қарны шермейіп білініп қалыпты. Беті секпілденіп толысқан екен. Күйеуге шыққалы көрмеген мен құшақтап сағынышымды басалар емеспін. Той тарқағасын қалсай, шамалы шер тарқатайық дегем. Білмеймін, енеме айтып көрейін дейді. Жарайды дедім. Бесікке салу рәсімі бітіп еді. Мен анау-мынау реттеп жүрсем, енесі Жанка кеттік деп жұрттан соң келіп, бірінші болып қайтып бара жатыр. О, құдағи десем, асығыспыз, баратын жер бар дейді. Жанка қалсында десем, Жанкаға қарап, ол шаршап қайтқысы кеп тұр, солай ма дейді. Жанка, иә, қайтпасам басым ауырып тұр, кеттік деп енесіне жалтақтап, менің бетімнен сүйіп кетіп қалды. Мына жағдайды көрген мен сіңілімнің әбден басылып қалғанына куә болдым. Мамама барып сөйлесіп, тағы бір шындықты естідім. Жанканы оқуына жібермеген, я оқу ақысында төлемеген, сол үшін колледж шығарып жіберіпті. 2 жыл оқығаны зая кетіпті. Қатты ашуға булығып, Жанкаға звондасам, басып тастайды. Тағы да күйеу балаға звондадым да, жігер, саған сеніп едім. Неге Жанка оқудан шығып қалды десем, араласпаңыз. Оқудан шықса өз қалауы.
тамағы тоқ, көйлегі көк. Шешесінің өзі араласпайды. Сіздің шаруаңыз қанша? Өз қотырымызды өзіміз қасимыз, деп қойып қалды. Қатты күйіндім, жыладым. Санат жүр, тасташ, болды, оның өз семьясы бар, жылама дейді. Солай, құрсынш, гүл болмасаң күл бол деп ренжіп қоя салдым. Бір күні босанды деген хабар естідік. Шақырмаса да шығарып алуына бардым. Мені құдаша деп жатқан ешкім жоқ. Өздерімен өздері фотоға түсіп мәз. Жанка қолын бұлғап, кел деп шақырып қояды. Жанына барып құшақтап, құттықтап, қалтасына 20 000 сал, үйіме қайтып кеттім. Бесік той жасапты. Бірақ шағын қып тек өз әулетімізде ешкімді шақырмай жасадық деп хабар берді. Бұның барлығы маған ұнамады. Жақын жерде тұрып, неге бауырыммен араласа алмаймын деп ала сұрам. Бірақ өз балам, өз семьям, өз проблемам жеткілікті ғой. Ұмытып кетем кейде. Әлеуметтік желіге жігер салған фотодан әйтеуір екеуінің бірге қыдыратынын көріп, шүкір деймін. Мен Арманнан кейін спираль салып жұмыс істедім. Арман өсіп алсын, асығыс жоқ деп Санат екеуміз келістік. Арман 2-ге келгенде Жанка тағы босанды. 2 ұлы бар. Бірінің үстіне бірін босанып. Әбіржіп, арықтап кеткен бе, қалай өзі? Сөйлессем, жақсымын дейді. Қара торы томпиым Жанкам 2-ші баладан соң сүмпиіп, жағы суалып, азып кетті. Анамды ертіп үйіне бардық. Шай тамағын беріп күтті. 2 баласы 2 жағынан жылап, мазасыз екен. Ата-енесі, күйеуі жұмыста екен. Ауырып жүрмін деп жылады. Ішім мен төменгі жағым қатты ауырады деді. Неғып көрінбейсің деп жан-жақтан сұрақ жаудырып едік. Баламен үйден шыға алмаймын деді. Ей, үйіңде қарайтын ешкім болмаса, әкеліп тастамайсың ба? Деп едік. Үйдегілер апаруға рұқсат бермейді деді. Анам, осы уақытқа дейін сен үшін үндемей келіп ем, сен не, осы үйдің күңісің ба? Сұрау жоқ жетімсің ба? Не деген көргенсіздік? Жүр бізбен, қалмайсың. Маған баламның амандығы керек, деді. Бармайым, жігер ашуланады, үйде ұрыс болады деп еді. Сол ұрысты өзім шығарам, деп айғайлап, Жанка тексерілуге әйтеуір көнді. Кешке үйдегілер келем дегенше барып қайтайын деді. УЗИге тағы бір аппаратына түсіріп, гинекологқа Жанка кіріп кетті. Біз, шешем екеуміз 2 ұлын көтеріп күттік. Гинекологтан шыққан сіңілім, қара торы жүзі тіпті түтігіп кеткен. Жерге тізерлей құлап, еңірей жөнелді. Не болды? Аманшылық па, құлыным, не болды деп шешем қолындағы жиенді маған ұстатты да, өзі Жанканы орнынан тұрғызды. Жанка солқылдап, 2 ұлымды қайтем, дей берді. Анам қолындағы қағазды алып оқыды. Жатырында ісік пайда болғанын білдік. Қосыла жылап, Жанканың үйіне бірге бардық. Бәрі үйінде екен. Жанканың диагнозын айтып, не істеу керек екендігін ақылдастық. Толық тексеруден өтеді, ешқайда бармайды, өзіміз қараймыз, деді енесі. Сендер жұмыстасыңдар ғой, 2 баламен қиын болады ғой Жанкаға деп едік. Үйде мұрыннан шаншылып істейтін тірлік жоқ деп кесіп айтты. Я күйеуі шешесінен ас алмайды, Жанка да ығына жығылып, я дегесін біз қайттық. Алладан сауығып кетуін тіледік. Жанканы күйеуі тексеруден өткізіп, басы қасында жүрді. Бұл қаланың тексеруіне сенбей, Астанадан анализ тапсырып, көздері жетті. Дәрігерлер маткасын алып тастауды ұсынған екен. Аман қалуға шанс жоғары депті. Тағы да енесі, әлі жас, бала туу керек, алмасын маткасын, жазылып кетеді дегесін, айтқаннан шығалмай, келісім бермепті. Біз қанша айттық. Жанка, осы 2 ұлың аман болсын, өзіңді ойлаш, десек, жоқ, сосын бала туалмаймын ғой, деп көнбей қойды. Алғашқы химиясын алды. Үйіне шыққасын, отқа жақындауға болмайды десе де, тамақ шай дайындап, ауруын асқындыра берді. Сөйтіп жүргенде, бүкіл әлемді шулатқан ковид басталды.
ешкім бір-бірінің үйіне бармай, үйінде отырғанның өзінде әкем ковидпен ауырып қалды. Қай жер ауырса, сол жерден ұстайтын болу керек. Жөтелген сайын қан құсып, мұрнынан қан кетіп, реанимациядан бір шықты. Қандай болса да әкем ғой, қатты уайымдадым. Аллаға шүкір, жазылып шығып, үйіне оралды. Сонан кейін арақты да саптайды. Карантин деп артық адамдарға үйге кіріп шығуға тыйым салды. Жанканың кезекті химиясының уақыты жетіп, онкологияға жатып ем алды. Қасына бір кемпір түскен екен. Сол кісі ковид болып шығып, оны Жанка иммунитеті түсіп, өзіне қабылдап алады да, ауруы қатты асқынды. Онкология болса, ковид деп химиясын алып болғасын, оны шығарып жіберді. Ал басқа жер онкологияны біз емдемейміз деді. Ауылына кетсе, ауруы асқынса қалаға жету қиын болар деп, енесі маған үйіңе жатсын деді. Мен күйеуіме айтып едім. Үйде бала бар, ковид жұғып ауырып қалса, сен жауап бересің ба? Деп келіспеді. Шешем үйіне шақырайын десе, әкем жақында жазылып шыққан, карантин деп бақылауда тұр. Сонымен ауылына кетті. Енесі екі балаға ауруың жұғып кетеді деп жолатпай, времянканы ашып сонда кіргізді. Ауруың жазылғанша осында тұр, тамақ соңыңды әкеп береміз деді. Екі баласын қатты сағынған, әсіресе кішкентай Мұхтары омырауын бұзаулар құсап еміп отырушы еді. Солардың саулығын ойлаған Жанка бәріне келісті. Жұқпалы ауру болсаң, ешкім жоламай, жападан жалғыз қалады екенсің. Тіпті күйеуім де келер емес деп налып жылаған Жанка өмірден үміт үзе бастады. Бір күні бала қарайтын адам жоқ деп, жігер жұмысында өзімен бірге той орталығында биші болып қызмет ететін Айжанды үйге шақырып алды. Айжанның да бір ұлы бар, ажырасқан келіншек еді. Жанка отырыстарда талай бірге жүріп, ойнап, әзілдесіп жүрген құрбысы болғасын, оған рахметін айтып қоңырау шалды. Балаларыма қарап қойшы деп өтініш жасайтын. Айжан арасында бір келуші еді, енді времянка терезесінен қарап, күнде үйге кіріп бара жатқанын байқайтын болды. Бұған дейін де күйеуін қатты қызғанатын Жанка тағы да қызғаныштың қызыл өртіне өртеніп, үйде олар не істеп жатыр деп, тұманды ойлардың тұңғиығына батты. Күйеуіне видеомен звондап, балаларын көрсетуін сұрады. Күйеуі балаларды көрсетіп еді, көзі жасаураған үлкені Әлихан «Мама, мама» деп қолын сүйіп бұлғайды. «Жаным, жаным» деп жылаған Жанка ауруы күшейгесін телефонды тастай салып, төсегіне бүк түсіп жата қалды. Сол жатқаннан кейін оянбады. Жігер Айжанмен әуейі болып, түскі тамағын Жанкаға апару есінен шығып кетті. Кешке ата-анасы келіп, жағдайын сұрағанда ғана есіне түсіп, Жанкаға звондап еді, ол көтермеді. Әрі-бері күтіп, қанша қоңырау шалса да, тұтқан алмағасын үй сыртында бақылап жүрген кісілерге айтты. Олар арнайы киімдерін киіп, үйге кірді де Жанканың жан тапсырғанын айтты. Дереу мүрдені алып кетеміз деді. Хабар бізге де жетіп, бәріміз барғанмен сіңілімді соңғы рет көруге рұқсат бермеді. Ковидпен қайтыс болды деп, басқа жаққа жерлейміз деді. Улап-шулап, араға таныс кісілер салып, онкологиядан қайтыс болды деп, құжатты реттестіріп, арулап жерледік. Ішімде әттеген-ай деген өкініш мәңгілікке қалып кетті. Екұлды өзім бағам деген Жігер Жанканың қырқ өтпестен үйіне Айжанды баласымен кіргізіп алды дегенді естідім. Бұрыннан екеуі бір-бірімен көңілдес болғанын Жанка сорлы үндемей, білсе де білмеген күй танытқанын кеш естідім. Қаным басыма шауып, үйіне жетіп барсам, құда-құдағи су жаңа келіннің қолынан шай ішіп отыр. Айғайға бастым, дастархандарын төңкеріп кеттім. Кет, осымен арамыз үзілсін, Жанканың әруағын сыйласаң етті, сені ол кешірмейді, деді құдағи. Мына сендер сіңілімнің түбіне жеткен, сендердің кесірлерінен ауру тауып, бақилық болды. Мына сендерді кешірмейді, істеген істерің алдарыңа келсін деп қарғап, мен кетіп қалдым. 40 күндігіне шақырмады.
бейітінің басына әке-шешем үшеуміз барып Құран бағыштап қайттық. Жігердің әлеуметтік желісінен соңғы суретін көрдім. Ақ көйлек киген келіншегімен түскен суретін салып қойыпты. Қастарында 3 ұлдары тұр. Сіңілімнің артында қалған 2 тұяғы үшін, солардың бақытты боп өсу үшін оларға бақытты болсын деп іштей тілек білдірдім.